Қытайдың Ганьсу провинциясындағы жойқын жер сілкінісінен қаза тапқандардың саны 118-ге жетті, тағы 500-ге жуық кісі жарақат алған. Бұл туралы жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары мәлімдеді. Олардың мәліметінше зілзаланың қуаты 6,2 балға жеткен. Қазір жергілікті билік тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіріп жатыр. Ал құтқарушылар бригадасы үйінді астында қалған адамдарды шұғыл іздестіруге кірісті. Бірақ қолайсыз ауа райы құтқару жұмыстарына кедергі келтіруі мүмкін дейді. Өйткені күннің ызғары өткен аптадан бері әлі басылмай тұр.